Армысыздар ма, құрметті тыңдаушылар? Тұрақты тіркестерге арналған сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымызда бетегеден биік, жусаннан аласа тұрақты тіркесінің мағынасына тереңінен тоқталамыз. Бетеге дегеніміз не? Бетеге де, жусан да шөптің атауы. Бетеге кішірек шөп болса, жусан сәл биіктеу екенін көріп отырмыз. Халқымыз екі шөпті салыстыра, теңестіре, бетегеден биік, жусаннан аласа деп айтқан екен. Бұл тұрақты тіркестің мағынасы кішіпейілдік. Халқымыз бетегеден биік, жусаннан аласа бол деп өсиет қалдырған. Ұлық болсаң кішік бол деп, қандай лауазымда болса да қара жұрттан бөлектенбеуге, менмендікке бой алдырмауға насихат еткен халқымыз әрдайым